Қарағанды облысына қарасты Қарқаралы егінді бұлақ арасындағы былтырғана күрделі жөндеуден өткен күре жолдың 9 айға жетпей тоз-тозы шықты. Мұны көріп наразы болған халықтың жаппай сынынан кейін облыс басшылары жолдың қатаң бақылауға алып, қазір мұнда жөндеу жұмыстары басталды. Сонымен асфальттың жылға жетпей ойылып қалуына не себеп? Оны аймақтағы тілшіміз Ардаға Сұлханұлы анықтап көрді. Жолымыз мен осындай жеткенше өте қиналып барамыз, машинамызды да қаншама сындырдық. Ақтаста ауылының тұрғыны Қайыржан Баймағанбетов осы жолмен айына 2-3 мәрте қатынайды. Соңғы кездері ойшын құрдан жүру мүлдем мүмкін болмай қалды дейді ол. Әсіресе ауырған адамдарға қиын екенін айтады. Бұрын біз 150 шақырым жерді 1 сағатта солай жететін жағдай бар еді. Қазір 4-5 сағат жүреміз. Ауырған адамдар жүректен ауырған сондай кеш жеткізу қажет болатын жағдайлар болатын болса, оған жеткізуге мүмкіндік жоқ. Былтырғана күрделі жөнделген жолдың 9 айда тоз-тозын шығарған іргедегі кәсіпорыннан кен таситын жүк көліктер екен. Бұл жұмысты тендерден жеңіп алған мердігер компания келісім шарт талаптарын орындамаған. Бұл конкурстың шарты бойынша әрбір қосқа 8 тоннадан аспау керек. Мердігер солай келісім шартқа отырған, бірақ жеңіп алған мердігер ол шарттың бәрін бұзып, жаңағы 8 тоннаның орнына әрбір қосқа 15 тоннадан, сонда бір шансиманға 30-33 тоннадай жүктеп алып, жаңағы жолдың бәрін мына көктемнің кезінде соққан сол. Біз бір айдың шамасында осы Бүркітті мен Еңбұлақ елді мекендегі жолды бір айдың шамасында бітіреміз. Қазір Қарқаралы мен Егіндібұлақ арасын жалғайтын жолда жөндеу жұмыстары басталды. 90 шақырымдық тас жолды қалпына келтіруге облыс қазынасынан 700 миллион теңгедей қаржы бөлінген. Бұған қоса 48 миллион теңгеге 15 суағар ауыстырылмақ. Себебі жылда көктем кезінде жолды су шаяды екен. Жолымызды міне қазір жөндейді, содан кейін қайрадан жүреді. 10 күннің ішінде бұл жолды қайтадан быт-шыт қылады. Сонда қыруар ақша далаға кетті деген сөз ғой. Жолымызды осы бет сақтап басын. Бұлар мынау ТО Алтай полиметал өз жолдарын өздері жеке шешсін. Бұл 30-40 жылға салынған зат. Руда таситын жол емес бұл. Тұрғындар осылайша дабыл қаққанмен алаңдауға еш негіз жоқ дейді жергілікті билік өкілдері. Себебі қазір мұнда жүк көліктерін тексеретін арнайы бекет қойылған. Олар кен мөлшерін мұқият бақылап отырмақ. Қазірдің өзінде келісім талаптарын бұзған 3 көлікті ұстап, 700 мың теңге көлемінде айыппұл салған. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, хабар 24, Қарағанды облысынан.